Кимешекке қанша жыл болды дедіңіз? 2 ғасыр болған кимешек. Бұл 2 ғасыр болған менің әжемнің кимешегі. Менің әжемнің өзі 97 жасқа кеп қайтыс болды. Ал енді бұл кимешектің әртүрлі мағынасы бар. Мынау төбесін төгілдірік дейді. Сосын кейін мына артында мына ұзын сызықты суағар дейді. Суағар дейді. Одан кейін мына екі жағындағы тігіп қойған тігіс, ол жаймен емес, екі қанаты. Қанатың талмасын, биіктерге ұша бер, биіктерден көріне бер деп әжелер сондай тілек айтады екен. Жаңағы бір өрнегін айтыңызшы, ана бидайды. Мына бидайдың суреті тұр, міне, көрдің ба? Иә, масақ. Оны бидайық дейді. Ол бидайықты неге салды? Әжелер тігіп отырған кезде: «Шіркін ай, менің елім осындай